ұлттық қордан алынатын трансферттердің көбеюіне бюджет тапшылығының олғайуына байланысты президент өнемі ауырдың үстімен жеңілдің астымен жүре алмаймыз деген сөзді айтты 30 жылда женаған қаржыны жыл сайын шетінен кертіп ортайтуға жол берілмейтін меңзеді алдағы уақытта ұлттық қордың активтерін қалтына келтірудің бюджетті кережесі енгізіледі депутаттар тиісті заңнамалық түзетулерді жылдың соңына дейін қабылдамақ жолдауда ел дамуының басым бағыттары мен алдағы мақсат міндеттер нақты айтылды парламенттің алдына бірқатар заңнамалық міндеттер қойылды мұның бәрі қазақстандықтардың өмір сүру сапасын арттыруға және пандемиядан зардап шеккен бизнеске қолдау көрсетуге ықпал етеді алдағы уақытта сенат жолдауда белгіленген басымдықтарды заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз ету үшін жүйелі әрі кешенді жұмыс жүргізеді бұл біздің палатаның басты міндеті мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың бүгінгі жолдауы қазақстанымыздың тұрақтылығын сақтай отырып одан әрі дамынтуға арналған стратегиялық құжат себебі жолдауда саяси әлеуметтік экономикалық өсіп өркенудің нақты жолдары нақты қадамдары көрсетілді оның ішінде әсіресе өнеркәсіп, денсаулық білім аймақтар даму және басқа да бағыттарды нығайтуға ерекше көңіл бөлініп отыр ал біздің депутаттық корпустың ендігі басты мақсаты ол осы барлық бастамаларды сапалы заңдармен қамтамасыз ету мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы тоқаев еліміздің одан әрі әлеуметтік экономикалық дамудың негізгі басымдықтарын белгілеп берді президент белгілеп берген міндеттер мен бастамалар қоғамның сұранысы мен заманауи сын қатерге негізделген олардың іске асырылуы экономиканың орныққылығын және бәсекеге қабілеттілігін одан әрі арттырудың халықтың әл ауқатын мен тұрмыс сапасын жақсарудың факторына айналмақ жолдауда үкімет жұмысын нақты бағыты белгіленген қазіргі даму жағдайларында біз нақты әрі үйлесімді әрекет етуіміз қажет